Индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Берік Камалиев қызметінен босатылды. Бұл жөнінде премьер-министрдің баспасөз қызметі хабарлады. Ол президенттің Батыс Қазақстан облысындағы жолдарды жөндеу жөніндегі тапсырмасын уақытылы орындамаған үшін жұмыстан қуылып отыр. Камалиев бұл лауазымға осыдан 3 жыл бұрын тағайындалған болатын. Мұндай шешімді премьер-министр Әлихан Смайылов өңірді аралап жағдайды көзімен көріп келгеннен соң қабылдаған. Сондай-ақ үкімет басшысы аймақтағы жол жөндеу жұмыстарын жылдамдатуды тапсырды.